Баста Хваратхарнава Жумасан Жалгастрат, студия да Марал Байгара, Сурда Удармаша, Жамбота Сарсенбаева, Кайрлугун. Мемлекет басшысы Нурсултан Назарбаев Кыргызстандағы жоғарғы Евразиялық экономикалық кеңес аясында Молдова Республикасының президенті Игорь Додонмен кездесті. Кездесу барысында қос ел арасындағы әріптестікті нығайту жолдарын талқылады. Сонымен қатар Евразиялық экономикалық одақ шеңберіндегі қарым-қатынаста сөз болды. Әсіресе сауда-экономикалық және мәдени-гуманитарлық салалардағы байланыстарға баса көңіл бөлінді. Әлемдік экономикалық дағдарыс Евразиялық экономикалық одақтың жұмысына кері әсерін тигізді. Ынтымақтастықтың негізгі көрсеткіштері төмендеді. Алайда мүше елдердің барлығы жағдайдың жақын арада өзгеретініне кәміл сенеді. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Бішкекте өтіп жатқан жоғарғы Евразиялық экономикалық кеңестің отырысында осындай мәлімдеме жасады. Президент өз сөзінде мұндай сенімді растайтын көрсеткіштерге де тоқталып кетті. Мәселен, тек соңғы 2 ай ішінде Евразиялық экономикалық одақтың сыртқы сауда көлемі 37%-ға артқан, ал мемлекетаралық саудадағы көрсеткіш 38%-ді құрап отыр. Нұрсұлтан Назарбаев әрі қарай да осы бағытты ұстану қажеттігін баса айтып, сауда-экономикалық әріптестік орнататын халықаралық әріптестер қатарын кеңейту керек екендігін жеткізді. Сондай-ақ ол шетелден инвестиция тарту бойынша жұмысты тоқтатпаған жөн деп айтты. Большинство наших стран в прошлом году показали экономический рост, в том числе Казахстан. Особый оптимизм у нас должен вызвать данные статистики на начало 2017 года. По итогам начала двух месяцев объем внешней торговли с Евразией вырос 37%, взаимная торговля 38%. Могу информировать, что, например, Казахстан с Евразией с торговли выросла на 56,5%, с Россией на 50%, с Белоруссией на 50%, с Кыргызстаном на 41%, а с Арменией 3,5 раза. То есть недостатки недостатками, а мы показываем, что нам надо дальше работать. Хабарымызды жалғастырамыз. Дүние жүзінде қандай емдеу тәсілі болса, бүгінде соның барлығы Қазақстанда іске асырылып жатыр. Бір кезде шетелдіктер қыруар ақша сұрайтын операцияны қазір жергілікті мамандар жасайды. Бұл еліміздегі ұлт саулығына деген жанашырлықтың жемісі дейді шымкенттік білікті дәрігер Иманәлі Байдәулетов. Саналы ғұмырын халықтың денсаулығына арнаған халатты абзалжан роботтық техника заманында жастар алғыр әрі білікті болу керектігін айтты. Өйткені ғылым шапшаңдам келеді. Болашақта адамды құлтемірдің өзі компьютермен емдейтін жағдайға жеткізуі мүмкін. Сол кезде көштен қалмауымызға жеттейді білікті дәрігер. Елбасы мақаласын жан жақты талқылаған облыстың зиялы қауым өкілдері оны әркім өз саласы бойынша жастарға жіті түсіндіру керек деп тарқасты. Қазір Қазақстанның медицинасы дүниежүзіндегі озық медицинаның біріне жетіп отыр. Ал енді осындай рухани жаңғырып жатқан кезде Қазақстан халқының денсаулығы нашар болса, ол үлкен жетістіктерге жете алмайды. Сондықтан біз жастардың денсаулығын бесіктен бастап үлкен деңгейге жеткенге дейін қорғауымыз керек. Ол үшін халық салауатты өмір сүру керек. Тек қана қаны таза, санасы таза мемлекет қана, халық қана үлкен жетістіктерге жете алады. Алматы облыстық жетісу және Агни Алатау газеттерінің ұжымыда елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласын қызу талқылады. Қоғамдық сананы жаңғырту дегеніміз ең алдымен адам тәрбиелеу сананы жаңғырту деген сөз. Ол мың жылдықтардан жалғасып келе жатқан ата дәстүрімізді бай мәдениетімізді сақтай отырып жаһандану кезеңінде өзіндік бет-бейнемізді қалыптастыру дегенді білдіреді. Бізге әсіресе президенттің тілге байланысты айтқан пікірлері ұнады. Әлем елдерінің 80%-ы қолданып отырған латын әліпбиіне көшу туралы бастамасы да көңілімізден шығады. Дейді аға буын өкілдері. Егер де ұлттың алтын тіңі әлсіз болса, ұлттың болмысы солғын болса, әрине жұтып қояды. Міне Нұрсұлтан Әбішұлы келешекті ойлап, өзі дамытып берген тәуелсіздіктің баянды болуын ойлап, осындай егжей-тегжейлі терең еңбек жазып отыр. Ендігі біздің көңілімізден шығып атқан дүние ол латын қарпіне көшу мәселесі. Біз бәріміз осы Қазақстанның республиканы азаматпыз. Олай болатын болса, осы ұлтына қарамастан бәріміз тілді білуіміз керек. Тілді білмейтіндер меңгеру керек. Тілді білетіндер жетілдіру қажет, дамыту қажет. Ол бәріміздің тіл,
ол тек қана қазақ халқының тілі емес, ол тағы не ғой, мемлекеттік тілі ғой. Былтыр ел аумағында заңсыз сатылған 40 мың тонна есірткі заттары анықталды. Бұл туралы ішкі істер министрінің орынбасары Рашид Жақыпов хабарлады. Осы істерге қатысты 300 адам жауапқа тартылған. Жақыповтың айтуынша, Қазақстанға мұндай заттар көрші елдерден әкелетіндіктен қылмыскерлермен бірлесіп күресу ғана нәтиже береді. Осы орайда Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше елдердегі құқық қорғау органдарының басшылары Астанада кездесіп, есірткі айналымын бақылаудың халықаралық жүйесін қолдайтындарын жеткізді. Тараптар келісімдерге қол қойып, өзара тәжірибе алмасу қажеттігін ерекше атап өтті. Айта кетейік, шара аясында мамандар үш күн бойы келісу жүргізіп, бірқатар шешімдер қабылданды. Бізге есірткі мынау героин Афганистаннан келеді, ол мынау Қырғызстан арқылы, Өзбекистан, Таджикистан арқылы, Қазақстан бойынша Ресейге барады. Біз мемлекеттің бірге істелінген жұмысты нәтижесі бар. Бізде, например, ноябрь айында Қырғызстанның әріптестерімен бірге жұмыс істелінген. Біз Қарағандының ішінде и Қостанайда 17 адамды жауапқа тарттық. Олар Қырғызстан арқылы біздің территорияға героинді алып келіп жүрген. Жахан жаңалықтары. Ақша әскерінің кеше түнде Ауғанстандағы Ирак және Левант лаңкестік ұйымының қарулы топтарына жасаған әуе соққысынан 36 содырдың көзі жойылған. Сондай ақ лаңкестердің жерасты бекіністері талқандалған. Бұл туралы Ауған қорғаныс министрлігі мәлімдеді. Соққыдан бейбіт тұрғындар жапа шеккен жоқ. Айта кетейік, ақша күштері кеше түнде Ирак және Левант лаңкестік ұйымының Нангархар провинциясындағы жерасты бекіністеріне арсеналдағы ең күшті бомбаның бірін тастаған болатын. GBU-43 деп аталатын жарылғыштың ұзындығы 9 метр, салмағы 10 тоннаға дейін жетеді. Ол алғаш рет 2003 жылы сынақтан өткен, бірақ содан бері қолданылмаған. АҚШ әскері Ауғанстан аумағына әуе бомбасын тастады. Бұл содырлардың қатынау үшін қолданылып келген туннелдер жүйесін қиратып, экстремистердің жолын кесу үшін жасалған. АҚШ лаңкестікпен күреске ерекше көңіл бөледі. Әскерилер бейбіт тұрғындар арасында адам шығынын болдырмау үшін қолдан келгеннің бәрін жасады. Ирактың Мосул қаласы үшін шайқас кезінде оның батыс бөлігіне елеулі зақым келген. Бұл туралы Біріккен Ұлттар ұйымы хабарлайды. Халықаралық қауымдастық өкілдерінің айтуынша, мұнда 1140 ғимараттың күл-талқаны шыққан. Бұл шаһардың шығысындағы қырған құрылыс санымен салыстырғанда 2,5 есеге көп. Айта кеткен жөн, Мосул Ирак пен Левант лаңкестік тобының бейресми астанасы саналады. Қала үшін шайқас былтыр күзде басталды. Қаңтарда шаһардың шығысы толығымен содырлардан азат етілді. Ал батыс бөлігін жаудан тазарту шарасы ақпаннан бері жүріп жатыр. Бұл аудандардың 300 мыңға жуық тұрғыны үй жайын тастап босып кеткен. Азат ету операциясына үкімет жасағы мен күрд жауынгерлері қатысып жатыр. Оларға ақыш бастаған халықаралық коалиция өден соққылар жасап жәрдемдесіп келеді. Ливия жағалауында босқындар мінген кеме апатқа ұшырап, 97 африкалық күшті күйлі жоғалып кетті. Олардың арасында әйелдер мен балалар бар. Оқыс оқиға кезінде су көлігінде 100-ден астам адам болған. Құтқарушылар содырлардың 23-ін аман алып қалды. Қазір өңірде іздестіру операциясы жүріп жатыр. Алайда мамандар жоғалғандардың тірі қалуы екіталай деп отыр. Айта кеткен жөн, саяси дағдарыс салдарынан Ливияда қазір орталық билік жоқ. Осыны пайдаланған африкалық мигранттар көп жағдайда Еуропаға дәл осы мемлекет арқылы аттанып жатады. Жылдың өзінде кәрі құрлыққа жетуді көздеген 590 босқын Ливия жағалауында опат болған немесе хабар ошарсыз кеткен. Біз жерорта теңіз арқылы Италияға жетпек болдық. Кемеге бас аяғы 120 адам міндік. Меніңше жоғалып кеткендердің еш қайсысы тірі қалған жоқ. Ал біз Ливияның жағалау күзетінің арқасында осында жеттік. Олар көмекке келмегенде не боларын кім білсін? Субсидия бөлуде бәсекеге қабілетті шаруашылықтар басты назарға алынады. Сонымен қатар ортаңғол шаруаларда мемлекет қаржысынан құр қалмайды. Басымдық мақта, күріш пен майлы дақылдар егетін диқандар жағында. Ал егін шаруашылығында қайта өңдеуге өткізілген өнімге қарай көмек көрсетіледі.
құрама жем, малазығын дайындайтын шаруашылықтарда кедергісі субсидия алады. Бұл туралы Ауыл шаруашылығы министрлігі жанындағы аграрлық саясат кеңесінің жиында айтылды. 2021 жылға қарай субсидия алатындар санын 67 мыңнан 500 мыңға дейін артады деп жоспарланып отыр. Биыл агроөнеркәсіп кешенін дамытуға арналған қаржы көлемі 188 миллиард теңгеге жетті. Сала мамандардың айтуынша 65 субсидия түрінің 11-і жойылып қалғанына өзгерістер енгізілмек. Бұрынғындай, мысалы, критерий нормативтері өте жоғары болатын, жаңағы мемлекетті қолдауға қолы жетпей қалатын. Біз осы критерийлерді төмендеткенің арқасында біраз әрине саны көбейеді. Мысалы, шетелден келетін жаңағы мал, асыл тұқымды малдың, жас малдың несі субсидия болатын. Қазіргі кезде өзімізде жаңағы айтылып кетті, мысалы, асыл тұқымды мал шаруашылықтары көбейді. Шетелдік неге сұраныс азайды, сондықтан одан да бет тартты. Енді еліміздің валюта нарығындағы соңғы деректерге тоқталсақ, Қазақстан қор биржасындағы таңғы және күндізгі сессияның қорытындысы бойынша ақш долларының орташа бағамы 310 теңге 87 тиын. Сауда-саттық көлемі 135 миллион ақш долларынан асты, оған қаржы нарығының 23 мүшесі қатысты. Бұдан бұлай мемлекеттік қызметті алу үшін қазақстандықтар бір реттік құпия сөзді пайдаланатын болады. Яғни электронды үкімет сайтына кірген қолданушы жеке сәйкестендіру номері мен байланыс телефонын көрсетіп, кейін хабарлама арқылы келген құпия сөзді теру арқылы қажетті қызметке қол жеткізеді. Демек, электронды сандық қолтаңбаның қажеті болмайды. Бүгін бұл туралы сенат депутаттарымен кездесуінде азаматтарға арналған үкімет корпорациясының басшысы мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір корпорация әлеуметтік карта жобасын әзірлеп жатыр. Осы арқылы халық жәрдемақы мен зейнетақы алып және жол билеті ретінде қолданатын болады. Бұдан бөлек тұрғын үйдің техникалық төлқұжатын алу тәртібі де жеңілдеді. Я думаю, многие жители сталкиваются с этим моментом. Бүгінде үйдің техникалық сипаттамасын техниктер қолмен сызады. Енді біз бұл жұмысты автоматтандыруды жоспарлап отырмыз. Бұдан былай техниктер жаңа ғимараттың басына планшетпен келіп, өлшеп есептейді. Сосын құжатты әзірлеуге жібереді. Осылайша техникалық төлқұжатты жасау мерзімі қысқарады. Былтыр азаматтарға арналған үкімет халыққа 37 миллион қызмет түрін көрсеткен. Оның жартысынан көбі электронды түрде берілді. Бүгінде жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері де осы жерде көрсету жоспарланып отыр. Бұл екі қолға бір күрек таппай жүргендердің жағдайын жасауға бағытталған. Для чего важно, чтобы они зарегистрировались, получили статус на безработного? Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру енгізілгенде тегін қызмет алу үшін жұмыссыздарға тіркелу қажет болады. Сондықтан осы жылдың соңы мен келер жылдың басында халыққа қызмет көрсету орталықтарына азаматтар көпте бағылады деген болжам бар. Сол себепті жұмыспен қамту ұйымдарының қызметкерлері бұл жерде қызмет көрсетуге дайын болуы тиіс. Қазақстан қарулы күштерінің 25 жылдығына орай бұрын-соңды болмаған ауқымды әскери парад өткізіледі. Мерейтойлық шеруді 7 мамырда бас қолбасшы Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі қабылдайды. Бұл туралы қорғаныс министрінің орынбасары Талғат Жанжыменов хабарлады. Салтанатты шараға 5000-нан астам сарбаз, 300 техника және әскери әуе күштерінің 70 ұшағы мен тікұшағы жұмылдырылады. Сонымен қатар 29 шілде мен 9 тамыз аралығында ел аумағында армия 2017 халықаралық әскери ойындарының кезекті кезеңі өткізілмек. 11 сайыстан тұратын байқауға Қазақстаннан бөлек Ресей, Қытай, Әзірбайжан, Беларусь елдерінің қарулы күштері қатысады. Ең бастысы осы әскери парадта Арлан деген бронды техникаларымыз қатысады. Ол деген Қазақстанда Қазақстан инжиниринг акционерлік қоғамы шығарылатын бір заводтардың ішінде шығарылатын әскери техника. Одан басқа Қазград деген реактивтік техника, ол да Петропавл қаласында ауыр машиностроительдің мекемеде жасалатын техникалар көрсетілетін болады. Одан басқа, жаңа айтып кеттім, зымырандар, джигит деген зымырандар, оларда біздің отанымызда шығарылатын техникалардың бірі. Редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Арнамыздан алыстамаңыздар.